Армысыздар, құрметті телекөрермендер, эфирде 13-ші регион бағдарламасы. Студияда мен Нұргүл Жолымбетова. Әдеттегідей өздеріңізге Шымкент қаласында өткен тәулікте орын алған оқыс оқиғалар жайында баяндайтын боламыз. Ал сізде жариялауға лайық бейнематериал болса, экранда көрсетілген номерге WhatsApp арқылы жіберулеріңізге болады. Мәйітті көлікпен бірге өртеген күдікті құрықталды. Шымкент қаласының тұрғынының өліміне қатысты полицейлер сотқа дейінгі тергеу амалдарын жүргізуде деп хабарлайды облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі. Ағымдағы жылдың 6 ақпанда Түлкібас аудандық ішкі істер бөлімінің кезекші бөліміне өзен жағасында өртенген автокөліктен белгісіз азаматтың мәйіті табылған туралы хабарлама келіп түскен. Оқиға орнына келіп жеткен полиция қызметкерлері мәйіттің 30-35 жастағы шамасындағы Шымкент қаласының тұрғыны екенін анықтады. Аталған жайт бойынша кісі өлтіру бабымен іс қозғалып, арнайы сараптама да тағайындалды. Жедел іздестіру шаралары нәтижесінде Алматы қаласының жас тұрғыны анықталып ұсталды. Ауыр қылмысқа қатысты тағы бір күдікті азамат іздестірілу үстінде. Бауыржан Момышұлы көшесі мен Республика даңғылының қиылысында такси көлігі мен Приора темір тұлпары соқтығысып қалды. Куәгерлердің айтуы бойынша екі көлік қиылысқа келгенде жолды бөлісе алмай түйісіп тынған. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Тек көліктерге түрлі жағдайда материалдық шығын келген. Айта кету керек, қиылыста бейнебақылау камерасы орнатылған. Сондықтан қай жүргізушінің заң бұзған анықтау оңай болма. Десе де оқиға орнында тәртіп сақшылары шақыртылып, сызу жұмыстары жүргізілді. Бәйдібек би даңғылында қоғамдық көліктің қатысуымен жол көлік апаты орын алды. Бұл жолы Гринбас жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі номері 78-ші бағыттағы автобус ВА-21014 көлігімен соқтығысқан. Салдарынан жеңіл көлік жол бойынан шығып бір жанымен артқа түсіп кеткен. Болжам бойынша ресейлік темір тұлпар өзге көлікпен қақтығысудан қашамын деп автобустың алдына шығып кетсе керек. Нәтижесінде жол бойынан бірақ шыққан. Ең бастысы зардап шеккендер жоқ. Автобустағы жолаушылар да аман. Тек екі көлікке де аздаған шығын келген. Оқиға орнында полицейлер жұмыс жасады. Ағымдағы жылы сағат 15:06 шамасында Шымкент қаласы Қойгелді Батыр көшесіндегі Шымкент цемент акционерлік қоғамы зауытының ауласында 4 қабатты цех ішінен өрт шықты. Нақтырақ айтар болсақ, нысан ішіндегі 10 тонна майдаланған көмір жанған. Өрт сағат 15:54-те ықшамдалып, сағат 16:17-де толық сөндірілген. Өрттің көлемі 70 шаршы метрді құраған. Зардап шеккендер жоқ. Оқиға орнында төтенше жағдайлар департаментінің 70-тен астам қызметкері 20-ға жуық техника жұмыс жасады. Қазір таңда өрттің шығу себебі мен келтірілген шығын көлемі анықталу үстінде. А куда вы? От комментариев отказались и двери перед нами закрыли. Бүгінгі айтпағымыз осы болды. Егерде сіз күтпеген оқиғаның куәсі болсаңыз, немесе сізге тілшілердің көмегі қажет болса, онда 56-16-32 номеріне хабарласуларыңызға болады. Ал егер өздеріңізде түсірілген бейнематериалдар бар болса, экранда көрсетілген байланыс номеріне WhatsApp арқылы жібере аласыздар. Естеріңізге сала кетейік, біздің түсірілім топ бір тәулік бойы кезекшілікте. Сіздермен бірге болған мен Нұргүл Жолымбетова, амандықта жолыққанша.